қалайсыңдар? Жақсы. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Тамаша. Балалар, сендер не істеп жатсыңдар? Көзайым, не жұмыс жасап жатсыңдар сендер? Кемпір қосақты бояйын деп жатсыңдар ма? Балалар, кемпір қосақтың түстері қандай болады? Кім айтады? Қандай түсті болады кемпір қосақ? Қызыл, көк, тағы да сары, тағы да жасыл түсті болады екен. Балалар, сендермен бүгін біз керемет бір тәжірибе жасап көрсек қалай қарайсыңдар? Тәжірибе жасаймыз ба, балалар? Осы кемпір қосағымыздың әдемі түстерінен алып, сендермен бүгін біз керемет тәжірибе жасаймыз. Тәжірибе жасау үшін бізге алдыменен су керек. Мен сендердің алдарындағы суға, ыдысқа суды құйып берейін сендерге. Кәне, мына ыдысқа суды құяйын. Суды құйып берейін сендерге. Өзіме де біреуін алып алайын. Көзайым, сен қандай түсті жақсы көресің? Аха, ол түс қандай түс? Қандай? Қызыл түс екен. Рамазан, сен қай түсті жақсы көресің? Көк түсті. Нұрасыл, сен қай түсті жақсы көресің? Сары түстіні жақсы. Балалар, мен жасыл түсті өте қатты жақсы көрем. Балалар, алдарымыздағы ыдыстағы судың сыртынан ұстап көрейікші, ұстап көрейікші. Қандай су екен, балалар? Салқын су екен. Салқын суға, балалар, тәжірибе жасардан алдын бізге мынандай түрлі түсті бояулы және салқын су керек екен. Өзіміздің ең жақсы көрген түсімізді осы суды бояймыз. Кәне, мен мысалға жасыл түсті жақсы көрем. Көзайым, сен қандай түсті жақсы көретін едің? Қызыл түске мысал келтірші. Нелер бар қызыл түсті? Алма бар, жарайсың. Тағы да қандай заттар бар тағы да? Анар бар екен. Ал, Рамазан, сен көк түсті жақсы көресің. Көк түске мысал келтірші, кәне. Қандай көк түсті не болуы мүмкін? Су болады. Тағы да? Тағы да қандай түсті болуы мүмкін? Бұлт болады екен. Тамаша. Балалар, мен мына қолымдағы жасыл түске, мына қазір көктем мезгіліндегі әдемі жапырақтарды көз алдыма елестетем. Балалар, және қарбыздың... Нұрасыл, сен қандай түске бояп жатырсың? Қызыл. Жоқ, сары. Сары түске мысал келтірші, кәне. Нелер бар сары түсті? Банан бар, тағы да? Кемпір қосақтың ішінде де бар, және күн бар екен, е? Балалар, кәне, әдемі қылып, тынық қылып, суды бояп алайық. Бояп болдыңдар ма? Судың түстері. Өздеріңнің алдарындағы сулардың, мен мысалы, салқын суға жасыл түстіні салдым. Жасыл түсті керемет, судың ішінде әдемі болып тұр ма? Иә. Кәне, Көзайым, сен қандай түске боядың суды? Жоқ, мына алдыңдағы қандай түс? Қызыл түске. Нұрасыл сары түске бояпты. Ал, Рамазан, сен қандай түске боядың? Көк түске боядыңдар. Керемет. Енді, балалар, осы бояған суларымызды арнайы ыдыстарға мен құямын. Арнайы ыдыстарға құйғаннан кейін шамалы уақытқа мен тоңалтқышқа апарып қоямын. Себебі бұл бояуларымыз мұз болу керек екен, е балалар, е? Ендеше мен осындай арнайы ыдыстарға қойып, мұздатқышқа алып кетейін сендердің бояуларыңды. Балалар, қараңдаршы, жаңа ғана біз бояп, тоңалтқышқа апарған әдемі бояуларымыз мұз болып қатып тұр, е балалар, е? Қараңдаршы, тоңалтқышқа апарғаннан кейін бұл мұзға қатып мұздай болып тұр. Енді мен сендерге тағы да алдарына су беремін. Алдарына және су аласыңдар. Және су беремін. Көзайым, сен қандай түске бояған едің? Және жаңа қандай? Қызыл түске. Енді барлығымыз ыдыстың сыртынан ұстап көреміз. Бұл қандай су екен? Кәне? Салқын. Жоқ, салқын емес. Бұл қандай? Жылы су. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Бұл жылы су. Осы жылы суға
алдарыңа өздеріңе беремін. Өздеріңнің түстеріңді осы жылы судың ішіне саламыз. Қане, мұзымызды жылы суға салайық. Қане, мұзымызды жылы судың ішіне саламыз. Сала қойыңдар. Аха, керемет. Балалар, ішінде мұз қалқып жатыр ма? Қолымыздағы щеткамызбен жәндегі мұзды ертеміз. Қане, жылы суға ертеміз. Балалар, бұның себебін мен сендерге қазір түсіндіремін. Балалар, менің алдымда тұрған мынау не балалар? Бұл қырыққабат бұл. Бұл кәріс қырыққабаты. Бұл кәріс қырыққабаты өте жұмсақ, өте дәрумендерге бай болғандықтан бүгін сендермен осы кәріс қырыққабатыны түрлі түсті бояуларға бояп үйренеміз. Ол үшін бізге жаңа сендер жылы суға салған бояуларының ішіне осы кәріс қырыққабатының жас қабатыны осы судың ішіне саламыз. Қане, мен сендердің алдарыңа беремін. Өздеріңнің түстеріңе бояғанның ішіне кәріс қырыққабатының жапырағын қиямыз, саламыз. Қане, өздерің салыңдаршы, қане. Салыңдар. Аха, жоқ, мына жағын саламыз. Мына жағын саламыз. Міне, балалар, қырыққабатты ішіне салдық па? Балалар, бұл қырыққабатымыз түрлі түсті әдемі бояуға ену үшін бізге шамалы уақыт керек. Біз ол уақыттың ішінде не істейміз, балалар? Сендермен әдемі кемпірқосағымызды бояймыз. Бұны ортаға алып, қырыққабатымыздың түске енуін күтіп, шамалы уақыт алдымыздағы түрлі түсті бояулармен алдымызда тұрған кемпірқосақтың бояуларын бояуға кірісеміз. Қане? Ой, балалар, керемет, әдемі қылып сендер өздеріңнің кемпірқосақтарыңды бояпсыңдар ғой, ә? Керемет, әдемі шығыпты. Балалар, енді барлықтарың маған қараңдар. Сендерге тосын жағдай, жәндегі жасаған тәжірибеміздің нәтижесін көреміз, я? Кім қандай түске бояған еді суды? Көзайым, сен қандай түске бояған едің? Қызыл түске. Ал, Рамазан, сен қандай түске? Көк түске. Ал, Расыл, сен қандай түске бояған едің? Сары түске бояған едің, я? Балалар, мен ең жақсы көретін түсім жасыл түске бояған едім. Дайынсыңдар ма? Енді жасаған тәжірибеміздің нәтижесін көреміз. Қандай керемет! Әдемі болып шықты ма, балалар? Қандай керемет! Сен көк түске бояған едің, я? Сенің кемпірқосағыңның ішінде көк түсі өте көп екен. Себебі сен оны жақсы көресің. Нұрасыл сары түске бояған еді. Көзайым қызыл түске бояған еді. Мен жасыл түске бояған едім, я, балалар, я? Сендердің кемпірқосақтарының түстері міне керемет қырыққабат жапырақтарында енген, я? Балалар, сендерге тәжірибеміз ұнады ма? Осындай тәжірибелер көп өткізіп, көп жасап тұруымыз керек. Табиғаттың тосын сыйлары өте көп екен, я, балалар, я? Енді біз бұл жапырақтарды біріктіріп, біздің өзіміздің, мен сендерге қазір керемет мынаның барлығын бір жақ қарай тұр, я, балалар, я? Кемпірқосақтың бір жағының түсі шыққандай болып тұр, я, балалар, я? Сендерге ұнады ма? Сендерге ұнаған болса, маған да өте керемет ұнады. Тәжірибемен бірге бөліскенім үшін сіздерге де рахмет.